Хей, барлықтарыңызға жалынды сәлем, достар! Сіздермен болған Манта. Короче, сіздер, менде бір жақсы жаңалық бар. Мен оралдым Ютубқа. Өйткені сіздер маған 50 подписчик жеткіздіңдерші енді, хоть не 40 подписчикте жеткізбеңдерші дегенде, сіздер маған 40 подписчикті бір күннің ішінде жинап бердіңіздер. Сол үшін сіздерге мың алғыс. Короче, сондай болды. Сіздерге мың алғысың, мың, мың алғысы. Короче, көптеген алғыс бер, бер, сіздер, алғыс айтамын сіздерге. Маған 40 подписчикке жеткізіңдер. Енді ендігі арман менде, енді бізде деген ендігі арман 50 подписчикке жету. Ары қарай солай кете береді, 10-10 подписчиктен. Достарыңызға осы видеоны жіберсеңіздер, көптеген достарыңыз болса, онда соларға жіберіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Короче, достар, сіздермен мен сіздерге жақсы жаңалық айтайын деп тұрмын. Өйткені мен авамды өзгерттім, атымды өзгерттім және де өзімнің не күшті видеоларымды, енді күшті күшті видеолар шығатын сияқты болып тұр. Енді сол күшті видеоларды көру үшін ертең түскі не 4-терде, 3-те деген менің видео, менің каналыма кіріңіздер. Сол кезде көре менің тәтті күшті видеомды көретін боламын. Оның, короче, осы жерге, бір жерге тығып кете саламын. Қазір қараңыздар, осы жерден бір жерде көрсетемін. Сол жерде қай жерден табасыздар, соны көрсететін боламын. Короче, біз деген бүйтетін боламыз. Қазір қай жақтан көріп тұрсыздар, соны табыңыздар, көресіздер. Давай, қай жақтан табыңыздар, қандай видео түсіретінімді біліп алыңдар. Мен оның уже превью жасап қойдым дегендей, сондай превью жасап қойдым. Превьюді көрсете салайын енді. Превью мынандай көргенде, превью осындай болады. Көргенде превью осындай. Ал мен сіздерге сәттілік айтам. Қош, аман сау болыңдар. Короче, лайк басып, каналға тіркеліңіздерші, достар. Енді мақсат енді 50 подписчикке жету. Сондықтан менің мақсатымды тезірек жеткізіп тастаңыздар болады. Армандар орындалады. 40 подписчикке жеттім, құтты болсын, адамдар! Сендерге көп рахмет, подписчиктер, адамдар, хейтерлер. Короче, сондай. Сіздер үшін мен мына қазір бір атып жіберейін. Тоқта. Ию, адамдар бар ма мына жақта? Ош, шірік, шірттің ба ғой? Что, не, ана артында жүрген подсол? Өліп қалдым. Короче, не айтамыз? Короче, сендерге мың алғыс. Ал сау болыңдар. Пока, пока, чао.